Іле Алатау ұлттық паркінде ағаштар заңсыз кесілген. Жасыл желек Аюсай шатқалындағы бөгет құрылысын жүргізу үшін оталған. Алматыға қауіпті өзендердің біріне бөгет салып, селдің алдын алу қала әкімдігінің жобасы. Алайда құрылыс жұмыстары кезінде заңсыз кесілген 4000-нан астам ағаш пен жасыл желек өтеусіз қалуы мүмкін. Осылай деген табиғат жанашырлары ағаш отағандарды жауапқа тартпақ. Толығырақ тілшімізден білейік. Іле Алатау ұлттық паркінің аумағында екі бөгет салу туралы жоба өткен жылы қолға алынған. Жоспар бойынша бөгет қаладағы 300 әкімшілік нысан мен жеке үйлерді селден қорғауға септеседі. Жалпы көлемі 49 гектарды құрайтын құрылыстың аумағы тік жақтан айқын көрінеді. Экологтардың айтуынша құрылыс кезінде 4000-дай ағаш заңсыз кесілген. Осыған байланысты қазір мердігердің заң бұзушылық әрекеті тексеріліп жатыр. Насколько мы знаем, что любое строительство начинается именно... Біздің білуімізше кезгелген құрылыс бірінші кезекте экологиялық тұрғыда бағаланады. Экологтармен кездесіп, тиімді жолы табылған соңғана құрылыс басталуы керек. Ал бұл жерде мердігер тарапынан үлкен заң бұзушылық орын алып отыр. Жасыл экономика басқармасы ағаштарды кесуге 4-ші ақпанда ғана рұқсат берген. Ал мердігер қазан айынан бастап ағаштарды қопара бастады. Оған қоса жасыл экономика басқармасы 1000-ға жуық ағаш кесілген дейді. Ал шын мәнінде одан әлдеқайда көп. 49 гектар аумақтағы кесілген желектердің экологтар есептеген көлемі 4000-нан асады екен. Олардың арасында қайың, терек, алма, долана, шырғанақ, бөрікқарақат және басқа да кесуге тыйым салынған жасыл желек түрлері бар. Әсіресе қызыл кітапқа енген сиверс алмасының бірнеше түбі кесілген. Даже 1000 деревьев это какой колоссальный урон городу Алматы. Оталған 1000 ағаштың өзі Алматы қаласы үшін үлкен шығын. Талдарды сақтап қалудың өзге де жолдары бар еді. Мысалы, ағаштарды басқа жерге көшіруге болады. Оның әртүрлі тәсілдері бар. Тіпті ағашты көшірумен айналысатын компаниялар, оған қоса еріктілер де бар. Жасыл экономика басқармасы әзірге жауап беруден бас тартып отыр. Баспасөз қызметінің мәліметінше кесілген ағаштарға қатысты тексеріс аяқталмаған. Алайда inalmaty.kz ақпараттық сайтында әкімдіктің жауабы жазылған. Онда ағаштарды кесуге әкімдік тарапынан мүлде рұқсат етілмегені және өтем ретінде мердігер 23000 ағаш отырғызуға міндеттеліпті. Аршын Кемелжан, Радик Жакупов, қорытынды жаңалықтар, Алматыдан.